Құяш дүнияның har жерінде, har қилы уақытта шығып батқаны сияқлы, инсан тағдыры де тап осы табиат нызамына ұқсайды. Бұл дүнияға қанша нәрестелер келсе, олардың жолы, олардың бақыты да бір-біріне ұқсамайды. Ата-анасының қамқорлығынан ерте айырылғанлар, тағдыр сынақларына ерте душар болғанлар, мехір жетіспеген кеуілер. Мемлекетімізде міне осындай жастардың тағдырыне бейғарез жәрдем қолын созуда, олардың келешегін қоллап қуатлау мақсатында мехір дәптері енгізілді. Социалдық дәптерлердің ұнамлы нәтижесінде мың-мыңлаған жастар, хаял қызлар жұмыслы болды, үйлі болды, кеуіл тыныш болды. Мейірім бұлағынан су ішкен жүреклер болса, үлкен дариялар сияқлы қуаныш сезімлеріне толып тасады, тауланып жасайды. Биылғы жылы Нөкіс қаласында мехір дәптерінде тізімінде тұрған 18 жасқа жаңа тұрақ жайлардың кілттері тапсырылды. Мектеп уақытында оқып енді кішкентай боламыз, 9 класс кездеріміз уақытында, 8 класс уақытында нелер болатын еді, мектепте ата-анаңыз туралы жазып беремін деп, сол кезде дәптер берсе, кім туралы жазамын деп, көзіме жас келетін еді. Неге мен әке-шешем жоқ. Енді класспен бір жерге жиналып барған кезде үйлерін көріп қуанатын енді, біздің осындай үйген болсын деп. Ата-анам болмаса да президентім алайық, бала боламын, мемлекетке қызметім көрсетемін деп. Тапсырдым, оқуға кіре алмай қалдым бірақ. Жұмыс істеп жүрдім ресторанда. Декабрь айында нем шықты, льготам несі шықты да, қарары шықты, сонымен декабрь айында оқуға барып бастадым. Қазір оқып жатырмын, 3-ші курста. Шақырды Нисан орайына. Сонда үй алды, көрсетеміз саған деп, әкеліп көрсетті, қуанып кеттім қатты. Бірден үй береді деген зат ешкім ойына келмейді ғой. Президентіміздің аталар үшін қамқорлығы себебінен бізге президентіміз жай беріп отыр, имканат беріп отыр. Мен жақында сентябрь айында армиямды төлеп берді, армияға барып келдім. Құяш har күні батады, және ерте таңнан нұрын шашады. Бұл табиат нызамы. Мейірім шәпәт те сондай, кімніңдір өмірінде кешіксе, бір күні әлбетте нұр болып кіріп келеді. Ахметлісі оталласларымыздың разылығы, ертеңгі күнге сенімі, ана отанға мұхаббаты сәулеленіп тұр. Мемлекеттің халқымызға болған ашық айдын мехірінен ібарат таза бұлақлар болса, күні түні қайнап тұрады.